Украина билігі Киевтегі жаппай демонстрация кезінде қамалғандарға амнистия жариялау мүмкін. Бұл туралы президент Виктор Янукович дағдарыстан шығу бойынша оппозициямен өткізілген келіссөз барысында мәлімдеді. Сондай-ақ Украина басшысы кезгелген күш көрсету әрекеттеріне мораторий жариялау туралы ұсыныс жасады. Бұған қоса Украина билігі Еуроодақпен қауымдасу келісімін дайындауға қатысқан қызметкерлерді жұмыстан шығаруға баратын айтты. Маңызды келісімде Украинаның ұлттық мүдделері сақталмаған, деді Виктор Янукович. Кездесуге жарты сағат кешігіп барған оппозиция өкілдері Еуромайданды таратуға қатысқандарды жазалауды талап етті. Ал Киевте оппозициямен бірге президенттің жақтастары да жаппай митинг өткізіп жатыр. Оған 200 мыңдай адам қатысады деген болжам бар.